Баршаңызға сәлем. Бүгін біз дәл осындай өте дәмді болып шығатын, әрі оңай дайындалатын духовкада тауық қанаттары мен картошкаларды пісіретін боламыз. Ол үшін ең алдымен бізге тауық қанаттары қажет болады. Бос ыдысымызды алып, осылай тауық қанаттарын біртіндеп жуып, барлығын салып аламыз. Және де бізге картоп қажет болады. Картоптарымызды жақсылап тазалап аламыз да, осылай 4 бөлікке бөліп аламыз. Пиязды өз қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар да, қоспасаңыздар да болады. Бір пиязды алып, осылай тазалап, осылай дөңгелек күйінде кесіп алатын боламыз. Енді барлығының үстінен майонезімізді салып аламыз. Енді дәміне қарай тұзымызды салып аламыз. Келесі кезекте қызыл бұрышымызды салатын боламыз. Ал енді біз қалаған приправаларымызды салып алсақ болады. Универсальный немесе шашлыкке арналған және де осындай тауыққа арналған приправаларды салып, жақсылап араластырып аламыз. Барлығы жақсылап араласып болғаннан кейін, қақпағын жауып, холодильникте жарты немесе бір сағатқа қойып қоямыз. Міне біз маринатталып шыққан тауық қанаттарын алдық, енді оны келесі кезекте осылай табамызға жақсылап орналастырып шығамыз. Не барлығын осылай орналастырып алдық, келесі кезекте қызып тұрған печкамызға орналастыратын боламыз. Енді духовкамызда біз жарты сағат немесе 40 минуттай 180 градуста пісіріп алатын боламыз. Міне бізде 40 минуттан соң дәл осындай өте дәмді болып шығатын тауық қанаттары мен картошкаларымыз дайын болды. Үй жағдайында оңай әрі жылдам дайындап көріңіздер, ас болсын! Егер де менің видеом ұнаған болса, каналыма жазылып лайк басып, комментария қалдырып кетіңіздер.